желді күні жеті құрт тарату керек пе желді күн жұрттың пиғылынан ба әлде пиелінен бе қазақта пиел деген сөз бар қарап отырсақ бұл сөз тек жақсы мағынада бата тілекте ғана қолданады екен қазақтың қай батасын алсақ та пейілің кең болсын деген жолдар кездеседі ал пиел дегеніміз не өзі бұрынғы ата да бабаларымыз мынау желдің қатты тұрып қоймай қоюын адамдардың пиелдерінен деп білген екен соған орай пейілімізді ағартайық ағайынмен тату тәтті болып балаларды қуантайық деген мақсатта желді күні жеті құрт жер түбіне желді құрт деп құрт істейтін елдер жеті құртын көшедегі балаларға таратып береді екен осылай ауыл ауыл -ау. көше көше таратқан күді жел сап тыйылған екен пиғыл демекші халқымызда пиғыл жаманды құдай табады тоны жаманды ит қабады пиғылынан тапты құдай пиғылына қарай берді деген сөздер бар адамның пейілі оң болса оның ісі оңға басады мәртебесі де артады ал пиғылы терс болса ісі кері кетіп ел алдындағы абыройынан айырылады соған қарай жазасында алады сондықтан халқымыз жақсы пиғыл жақсы сөзден басталады жақсы сөз жарым деп оң пиғылға қолдау көрсетсе теріс жат арам пиғылға өтпес пышақ қол кесер арам пиғыл жол кесер пиғылы терсқан хан кетсе, ол жиған малыңды тәр кетер деп терс бата берген пейіл мен пиғылдың айырмасы осы Пелің тура болса жүзің жарқын ісің берекелі болмақ шариғатта да бергенге береке бар пейілі түзу адамның бергенінің есесін алла өз толтырады дейді сондықтан пешке апарар пейіл екенін есте сақтап жақсылық жасауға асығайық қазіргі күнде тек құрт тарату керек түсінік жоқ жеті шелпек таратып табиғаттың тосын құбылысынан сақтау үшін құдай беруге де болады бұрынғы кезде ата бабаларымыз осындай табиғаттың тосын құбылыстарын арнап ас беріп алладан дұға етіп тілек тілеген жаңбыр жаумай қуаңшылық болған кезде тасаттық ырымын жасайтын болған мал сойып құдай жолына деп құран оқытып пенденің аллаға жақындап сыйынуынан біршама істер оңынан шешімін тапқан табиғаттың тосын мінезінен аллаға сыйынып қатты дауыл тұрса да, да жаңбыр нөсерлеп тоқтамай қойса да адам ренішін айтпай алла бізге қайырлы ет деп дұға етуі алланың ісіне қарсы тұрмау қайырым сұрау керек сонымен қатар ардақты пайғамбарымыздан жеткен хадисте келтірілген жел тұрғанда оқытылатын дұғаларды да жаттап жүрсеңіз нұр үстіне нұр болады бірнеше күннен бері қатты желден қиындық көрген жандар ата бабаларымыздың осы бір ырымын жасап тәубемізге келетін сәт келген сияқты құрметті достар достар біздің каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін